Ассалаумағалейкум. Менің балам микрозайм алған, оны төлей алмаған, жасы 18-де, студент, енді коллекторлар звондап, есті шығарды. Не істеуге болады? Ең бірінші нәрсе мұндай жағдайда. Баланы өбектеп кредиттен құтқармаңыздар. Ол немен айналысып, не мақсатта алған анықтау керек. Қазіргі кезде өкінішке орай құмар ойынға балалар салынып, сол мақсатта кредит алып, ата-анасын қиындыққа қалдырып отыр. Тіпті үйлерін сатып, үйсіз, панасыз қалып отқандар бар. Сол себепті бірден кредитті жауып тастауға асықпаңыздар. Кредитті қандай жағдайда не үшін алған нақты көз жеткізіп анықтаңыздар. Балдарыңызбен сөйлесіңіздер. Енді коллекторлар мазаны алып, болмайтын нәрселерді айтып, қорқытып, үрейлендіріп жатса, мынаны біліңіздер. Коллекторлар еш нәрсе істей алмайды. Коллекторлардың бары істейтіні сотқа жүгініп, талап арыз беріп, сот арқылы өндіріп алу мақсатында жұмыстар жүргізеді. Ешкімді соттатпайды, түрмеге жаппайды, басын кесіп алмайды, 15 өткеге жаппайды. Олар сөйтіп айтып қорқытады. Ата-анасының шоттарын жаппайды, үйлерін алып қоймайды. Енді егерде сіздерде осылай коллекторлар хабарласып, мазаңызды алып, зығырданыңызды қайнатып, давлениеңізді, қан қысымын көтеріп жатса, дереу бізге WhatsApp-қа жазыңыздар, кеңеске тіркеліңіздер. Сөйтіп бізден кеңес алғаннан кейін барып әрекет жасаңыздар. Әйтпесе аналардың апшысын қуырып, жаңағы ақшаны қазір төле, сағат 2-де төле, 18:00-ге дейін төле дегендеріне сеніп қалмаңыздар. Ондай әрекетке бармас бұрын міндетті түрде заң заңғарына хабарласып, біздің WhatsApp-қа жазып, кеңес алыңыздар. Кеңес алмай ешқандай әрекет жасамаңыздар. Біз не істеп, не қою керек екенін бәрін тәптіштеп түсіндіріп береміз. Осыны ұмытпаңыздар ағайын.